ол талаптар тек қана бизнесқа кедергі әкелмейді, ол сыбайлас пен жемқорлыққа мол жол береді. 11 мың талап Қарағанды облысында кәсіпкерлікке тұсау салып отыр. Ұшақ апатының алдын алатын құрылғы, елордалық жас инноваторлардың еңбегін біздің әріптесіміз көріп келді. Көз алдында көк шөпте жайылып жүрген бір түйені кезіктіреді. Сыр елінің 10 жасар тұрғыны 40 ертегінің авторы. Ең жас жазушы туралы сәлден соң. Армысыз ба, бұл Қазньюс студияда Гүлназ Ауданбаева. Алматы облысында теракт жасамақ болған 15 адам ұсталды. Оларға терроризмді насихаттау, террористік әрекетке қатысуға дайындалу, діни алауыздықты қоздыру және қаруды заңсыз сақтады деген айып тағылып отыр. Ұлттық қауіпсіздік комитеті ішкі істер органдарымен бірлесе 13-24 қаңтар аралығында Алматы қаласы және Алматы облысы маңындағы аудандарда бірқатар арнайы операциялар жүргізген болатын. Соның нәтижесінде екі радикалды топ пен діни экстремистік идеологияны ұстанушы 6 адамның іс-әрекеті дер кезінде тоқтатылған. Ұсталғандардың мекенжайларын тінту барысында 5 граната, халықаралық террористік ұйымдардың атрибутикасы, діни мазмұндағы әдебиет және ақпаратты электронды тасымалдаушы тәркеленген. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің мәліметіне сүйенсек, тергеу жұмыстары жалғасып жатыр. Биыл алаш үкіметіне 100 жыл. Сол алаш қайраткерлері демократиялық жүйені қолдап, парламентаризм негізін жасап кеткен. Бүгін Ақ жол демократиялық партиясы жанындағы алаштың Ақ жолы пікірталас алаңында осындай пікір айтылды. Алаш мәдениет пен рухани даму институтының директоры Сұлтанхан Ақылының айтуынша, Әлихан Бөкейханов атқарушы органдардың жұмыстары мен міндеттері заң шығарушы органдарға қарауы тиіс екендігін көрсетіп кеткен. Бұл ретте ақжолдықтар Әлихан Бөкейхановтың 1906 жылғы сөйлеген сөзінен үзінді келтіріп, алаш ордашылардың салған жолын қолдайтындарын жеткізді. Атқарушы органдардың жұмыстары, олардың атқаратын міндеттері қалай болса да осы заң шығаратын өкілетті органдарға қарау керек, және де осы заң шығарушы органдары біріншіден заңды шығарып, екіншіден өз сайлаушылардың мүддесін қорғап, үшіншіден атқарушы органдардың жұмыстарын қадағалауға құқы болу керек. Яғни осы бұл балансты бұрыннан біздің аталарымыз, біздің осы алаш қайраткерлері айтқан болатын, сол себептен мына қазіргі кезде осы жаңа конституциялық реформасы біздің ойымызша осы алаш көрсеткен жолына сәйкес бағыт. Жалғастырамыз. Қазақстан саяси жаңғырту арқылы дамудың жаңа бағытын таңдады. Елбасы үндеуінде айтқан реформалар мемлекетті осындай жаңашылдыққа бастайды. Үндеуге үн қосқандардың пікірі осындай. Президент өкілеттігін бөлу арқылы енді үкімет пен парламенттің жұмысын ширатып, олардың жауапкершілігін арттырғалы отыр. Ал жауапкершілік болған жерде жұмыс жүйеленеді. Бұл ел азаматтарының тең құқылы өмір сүріп, халық қалауларына толыққанды сенім артуына мүмкіндік береді дейді пікір білдірушілер. Парламент күші көтеріле отырып, халықтың бірінші кезекте саяси белсенділігі артады. Өйткені партиялардың саяси белсенділігі артпаса, ол парламентте ертең дауыс алып, парламентте үкімет жасақтау мәселесіне қатысылмай қалуы мүмкін. Үкіметтің де жұмысы бұл жерде шынын айтқан кезде кеңінен кез келген бастаған ісін соңына дейін апаратын бар мүмкіндікті беріп отыр елбасы. Билік тармақтар арасындағы өкілеттікті қайта бөлу жаһандану мен жаңғыру үрдісінде елдің қарқынды дамуына жол ашады. Елбасының конституциялық реформасын талқылап, саралаған алматылық зиялы қауымның ортақ ойы осындай. Олардың сөзінше, билік тармақтар арасындағы өкілеттіктерді теңгеру парламент пен үкіметтің жұмыс ауқымын кеңейтеді. Сондай-ақ, биліктің қос тармағына мемлекеттің әлеуметтік-экономикалық жағдайын көтеру ісінде жауапкершілік жүктейді. Бұл демократиялық бағытта дамыған елдерге тән тәжірибе. Ел мен биліктің арасындағы мынау ашық байланыстың орын алып жатқандығы кешегі үндеуде айтылған. Ал енді парламентіміз жаңа рөлге ие болады. Күшті президент билігі бізге 25 жылда үлкен жетістіктерге жеткізді. Ендігі қазіргі бағытымыз күшті президент, есепті үкімет және бағалаушы парламент.
Оңтүстік Қазақстан облысы бүгінде агроөнеркәсіп саласында ұсақ шаруа қожалықтарының саны көп өңірдің бірі. Аймақта осындай шаруашылықтардың саны 70 мыңнан асады. Бұл қиындық саланың қарыштап дамуына, әсіресе шикізатты қайта өңдеу ісінің өркендеуіне тұсау болып отыр. Еліміздің тұтынуына қажетті бақша өнімінің 66%, жеміс-жидектің 31%, көкөністің 24% бүгінде түстіктің шаруалары өндіреді. Сондай-ақ 21 түрлі өнімді шетке экспорттайды. Соған қарамастан өңір ауыл шаруашылығы өнімдерінің кейбір түрі бойынша әлі де ішкі сұранысты өтей алмай отыр. Дегенмен де жанды бізде әзір мынау колбасалар жетпейді. Ірімшігіміз жеткіліксіз. Ірімшікпен біз жанды қазір облыс қамтамасыз етқанымыз 10%, 14%, 15%-дай. Екінші жәндегі мынау сағмаймен қамтамасыз етіп отырғанымыз өте аз. Бұл қиындықты шешудің тиімді жолы шаруа қожалықтарын ірілендіру болып отыр. Жыл басында өңірде 5 ауданда сүт өндіретін шаруалар өзара бірігіп, өндірістік кооператив құрды. Қазір шаруашылықта 3000-ға тарта сауынды сиыр бар. Өндірген өнімді өткізу жеңілдеді. Дайын шикізатты зауыттардың өзі алып кетеді. Тағы бір тиімді тұсы кооператив қарамағында шаруашылықтарға ветеринарлық, агрономиялық қызмет көрсететін орталық құрылды. Субсидияға мысалы көмек беріледі, мемлекеттік неден көмегі бар, субсидия мәселе, инвест субсидия бар. Сауылған бір сүттің 1 литріне 5 теңге. Мысалы егер бір шаруа қожалығы күніне бір 50 литр сүт сауып алса, көбейтеміз 5-ке 250 теңге ақысы соның. Қазір ауыл аймақтардағы шаруаларға ортақ істі жұмыл атқарудың тиімділігі түсіндіріліп жатыр. Бұрынғыдай емес, кооперативке біріккен шаруашылықтар пайданы үлесіне қарай бөліп алатын мүмкіндікке ие. Жер, техника және малын әркім өз игілігі үшін пайдаланады. Ауыл шаруашылық кооперативке специальный налоговый режим бар, -70% деген. Сонда олар кооперативке қырылса, сон тек қана 30%-ын төліп тұрады. Қалған 70%-ы мемлекет оны жауып тұрады. Агроөнеркәсіпті ілгерілетуге байланысты жүргізіліп жатқан кешенді жұмыстар нәтижесінде өңірде 272 ауыл шаруашылығы кооперативі құрылды. Оған осы кезге дейін жеке дара тірлік етіп келген 10 мыңнан астам ұсақ қожалық күш біріктірген. Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстанның ұлттық телеарнасы, оңтүстік Қазақстан облысы. Талдықорған қаласында баспана кезегінде 14 мың азамат тұр. Шаһарда құрылыс қарқынды жүріп жатқанымен кезек жылжуы баяу. Ал жаңадан салынған индустриалды аймаққа инвесторлар тартылмай жатыр. Қала әкімі Бағдат Қарасаевтың тұрғындар алдындағы есебінде облыс басшысы атқарушы биліктің жұмысын осылай сынға алды. Көшелерді абаттандыру және қардан тазалау, аулалар мен жолдарды жөндеу мәселесі кенжелеу қалып келеді. Қалаға көгілдір отын тартылып жатыр, бірақ оны тұрғындар мен кәсіпорындарға таратып беру мәселесі де нақты қолға алынбаған. Амандық Баталов қала билігінен Талдықорғанды дамыту жұмыстарын бір жүйеге келтіріп, қарқынды өтетуді талап етті. Газ келді. Магистральный трубопроводқа мен 25 километр қалғанда премьер-министрге бардым. Сагентаев первый зам. Сұрап алдым ақшан. 1 миллиард 400 миллион теңген. Екі агреске местный бюджеттен ақша бердім. Мына қаланың ішінде қазір магистраль придет, ертең қалаға айтады ғой, скажет. Где разводящиеся эти деп. Еліміздің бас прокуратурасы кәсіпкерлердің жұмысына кедергі келтіріп отырған мемлекеттік қызметкерлерге аяушылық болмайтынын айтты. Қадағалаушы орган өкілдері тек өткен жылдың өзінде заңсыз жүргізілген 700-ге жуық тексерістің жолын кесіп, 300 шенеунікті жауапқа тартқан. Бұл туралы Қарағандыда өткен көшпелі мәжілісте бас прокурор Жақып Асанов мәлім етті. Тексеріс барысында Қарағанды облысындағы бірқатар мемлекеттік мекемелердің де былықтары әшкере болған. Прокурорлар отандық бизнестің өркендеуіне тұсау болып отырған әкімшілік кедергілердің шамадан тыс көп екенін айтады. Айталық, тек СЭС пен төтенше жағдай қызметі қарайтын екі министрлік кәсіпкерлерге 14 мың түрлі талап қояды екен. Қадағалаушы орган өкілдері соның 11 мыңы негізсіз екендігін дәлелдеп отыр. Сонымен қатар бизнес өкілдеріне салынатын әкімшілік айыппұлдарды да жеңілдету қажеттілігі алға тартты. Енді жақын күндері кәсіпкерлер үшін бизнес тірегі деген мобильді қосымша енгізілмек, ал осы күнге дейін бас прокуратураның ресми сайтында бизнесмендерден 58 ұсыныс түскен. Прокурорлар оның 31-ін қолдап отыр. Ол талаптар тек қана бизнесқа кедергі әкелмейді, ол сыбайлас пен жемқорлыққа мол жол береді. Өйткені жаңағы ол талаптарды ол білет, оны ешқашан өмір бақи орындалмайтын талап. Сондықтан келіп соны талап таңған кезде оны шешу үшін кейбір кәсіпкерлер жол іздейді. Жол іздейді.
пара береді. Сондықтан бұның үкіметке, мемлекетке, қоғамға әкелетін зияны өте мол. Шахан жаңалықтармен жалғастырамыз. Ирак астанасы Бағдаттың оңтүстігінде көлік жарылысынан 9 адам опат болды, тағы 35 адам зардап шеккен. Автомобильдегі бомба сауда орталығының жанында іске қосылған екен. Соның салдарынан айналадағы ғимараттар мен дүкендерді қирап қалған. Ал жұма күні Мосулдың шығысындағы мейрамханада жанкешті өз-өзін жарып жіберіп, 4 адам құрбан болған еді. Әзірге бұл шабуылдарды ешбір радикалдық топ өз мойнына алған жоқ. Филиппин аралдарының оңтүстігіндегі Минданао аралында 6.7 балдық жер сілкінісінен 6 адам қаза тауып, жүздегені жараланды. Құрбандардың арасында кішкентай бала да бар. Зілзала ошағы Суригао қаласынан 13 шақырым жерде орналасқан, соның салдарынан аймақта жарық сөніп, көптеген ғимарат қирап қалды. Сонымен қатар Суригао әуежайда жұмысын тоқтатты. Ал сейсмологтардың хабарлауынша, бүгін таңда бірнеше жерасты дүмпуі сезілгендіктен халық табиғи апатқа дайын болған. Айта кетейік, Филиппин аралдары Тынық мұхитының от шеңберінде орналасқандықтан бұл мемлекетте зілзала жиі болады. Ал бүгін Түркменстанда президенттікке үміткерлердің сайлауалды науқан тоқтап, үнсіздік күні орнады. Саяси бәсекеге түскен кандидаттардың саны 9, олардың ішінде қазіргі басшы Курбангулы Бердімұхамедов те бар. Жалпы президенттік сайлау ертең таңғы сағат 7-ден кешкі 7 аралығында өтеді. Оған ел бойынша 2578 сайлау учаскесі әзірленген. Ал Түркменстан конституциясында сайлаушылар санының нақты межесі көрсетілмеген. Яғни халықтың қанша пайызы дауыс берсе де сайлау өткен болып есептеледі. Айта кетейік, мемлекетте соңғы 15 жыл ішінде тұрған 40-тан асқан азамат президентке үміткер бола алады. Ал қызметтік мерзімі 7 жыл. Биыл Иран Республикасы мен Қазақстан арасындағы дипломатиялық қарым-қатынас орнағанына 25 жыл толды. Осыған орай Иран елінің Қазақстандағы төтенше және өкілетті елшісі Моджтаба Дамирчулуп дипломатиялық арнайы қабылдау өткізді. Елші қабылдау күнін Ислам революциясының 38 жыл толу мерекесі, яғни ұлттық күніне қарай өткізді. 1979 жылы 11 ақпан күні Ислам революциясының нәтижесінде шах режимі құлап, Иран Ислам Республикасы жарияланды. Қазақстанмен ресми түрде саяси қарым-қатынас 1992 жылы орнап, екі елде дипломатиялық өкілдіктер ашылған. Содан бері екі ел арасындағы саяси, экономикалық, ғылыми, техникалық және мәдени байланыс дамып келеді. Әсіресе 2016 жыл Иран мен Қазақстан байланысындағы ерекше жыл. Сәуір айында елбасының Тегеранға сапары, желтоқсан айында Иран президентінің Хасан Руханидің біздің елге келуі екі жақты маңызды келісімдерге қол қойды. 200-ден астам ірі инвестициялық жобаларға да қол қойылды. Бизнес өкілдері тау-кен, ауыл шаруашылық, құрылыс және азық-түлік салаларында өзара келісім жасасты. Жалпы сауда айналымы өткен жылдармен салыстырғанда 15%-ға өсіп, $750 миллион жеткен. Биылғы жылғы ұлттық күн мерекесінің ерекшелігі оның Иран мен Қазақстан арасындағы дипломатиялық қарым-қатынастардың орнауына 25 жылдығымен тұспа-тұс келуі. Осы соңғы өткен күндерде екі мемлекет президенттері осы айтулы күнге орай бір-біріне құттықтаулар жолдады. Бұл құттықтауларда қарым-қатынастар үдерісіне оң баға беріліп, өзара тиімді достық қарым-қатынастарды дамытуға деген екі елдің ниеті атап өтілді. Біз үшін көршілес елдермен, оның ішінде Қазақстанмен ынтымақтастықты дамыту өте маңызды болып саналады. Батыстың санкциясынан бас көтерген парсы жұрты туризм саласын арттыруға ден қойып отыр. Ұзақ жыл бойы қыспақта келген Ислам Республикасы 2025 жылға таман саяхатшылардың санын 20 миллионға жеткізбек екен. Мыңдаған жылдық тарихы бар бұл елде дүниенің ең бірі дөре гауһар мекені Иран Бағ, жәдігерлер шаһары Шираз бен Исфахан тәрізді парсы жұртының жиһанкездерге көрсетер келісті де кенішті жауһар жерлері жеткілікті. Туристердің бір ретінде олардың көне шаһарларына сапарлаған тілшіміз тарқатып береді. Иранның орталығындағы ең әсем, ең ірі қаласының бірі Исфахан шаһары. 2 миллионға жуық халқы бар. Ғасырлар бойы түрлі өркениеттер мен талай әміршілерге, әр қилы оқиғаларға куә болған көне қала.
Алыстан көз тартатын сәулеті мен көлемі жөнінен ислам әлеміндегі үлкен мешіттің бірі бұл. Көгілдір күмбезді көне нысанда жазғы және қысқы медреселер жұмыс істеген. Аумағы 17 мың шаршы метрді алып жатқан мешіт 17-ші ғасырдың басында тұрғызылған. Бүгінде музей ретінде қызмет етіп тұрған нысанның ішін түсіруге тыйым салынған. Сәулет өнерінің жауқары Жахан картасы атауымен белгілі Накшы-Жахон алаңы да Исфахан төрінде жайғасқан. Әскери шерулер өтіп, әмір жарлығы оқылған. Құрылысы қайталанбас Әли Қапу сарайы да осында. Алуан түрлі кілемдермен танылған Қашан қаласындағы дүниенің ең бір дүри гауһар мекені бұлбұл бақтардың орны бөлек. Мұнда таудан аққан суды бұру үшін арнайы құбыр да тартылмаған. Бұл жерде 7000 жыл бұрын құдық пайда болған. Су сорғыш құрылғы құбыр қолданылмаған. Әлі күнге солай тұр. Ислам Республикасына осымен 4-ші рет сапарлап келген Емелбек Момонов әрдайым парсы жұртының тәртіпке мығымдығы, тарихи жәдігерлеріне беріктігі мен өр рухтылығына тәнті болатындығын жасырмайды. Тәртіп күшті, мемлекет өнігіп жатқан, өте мындай өзінің біз Ирандық біз деген духу бар. Ирандындағы бір өзгөчөлүгү бұл мейман дос қалып болот. Өзіңді турист қатары қоопсуз сезесің. Адам аяғы үзілмейтін Шахтар сарайының ішінде де түсірілім жүргізуге рұқсат жоқ. Тарихи жәдігерлерін көздің қарашығындай сақтаған парсы жұрты үшін бұл алтын қазына. Дінге берік, ділі таза Иран бақ елі осылайша тылсым туындылары мен жақұт жауһарлар арқылы әлемге өзін өркениеттер мекені болғанын көрсетуге дайындалуда. Бінегіл Абауова, Қуаныш Абуов, Қазақстан ұлттық арнасы, Иран. Қазақстандық ақын жазушылардың шығармаларын бір арнаға тоғыстырған әдебиет порталы оқырманға жаңа форматта жол тартты. Сайттың жаңа нұсқасына бірнеше өзгеріс енгізілген. Біріншіден порталдың визуалды келбеті өзгеріп, оқырман үшін жеңіл әрі ыңғайлы қызметтер қосылған. Екіншіден енді кез келген қолданушы жеке блогын ашып әдебиет тақырыбында еркін пікір алмаса алады. Үшіншіден сайттың мобильді нұсқасы іске қосылды, яғни қалтаңыздағы ұялы телефон арқылы кез келген уақытта қалаған әдеби шығарманы оқуға мүмкіндігіңіз бар. Орта Азиядағы тұңғыш ғаламторлық әдеби жоба осыдан 3 жыл бұрын ашылған. Қазіргі уақытта порталда 4000-нен астам кітап, 3000-нен астам автордың жеке парақшасы бар. Сондай-ақ балаларға арналған аудио кітаптар, танымдық энциклопедиялар, ертегілер мен аңыздар топтастырылған. Шараға жиналған қонақтар ақ тілектермен бөлісіп, жырдан шашу шашты. Осы портал әдебиеттің мүддесін көздесе қорғаса дейім. Қазір әдебиетке де қорғаушы керек болып тұр. Құдайға шүкір, қазір жақсы таланттар өсіп келе жатыр. Біздің заманымызда біз кітап іздеп жүріп, бір-бірімізден сұрап сөйтіп жүріп оқитын едік қой. Сол заман қайтып келсе екен деп армандаймын. Әдеби порталдың шын мәнінде басталуы жақсы қазір. Осы күннің өзінде интернетті ашып қалсақ, сол әдеби порталды көрмесек отыра алмаймыз. Бәрімізде кезінде қазақтың төл әдебиетіндегі классиктерді оқып, әлемдік әдебиетті оқып қалыптастық. Сол арқылы біздің азаматтық позициямыз қалыптасты, кісілік ұғымдарымыз қалыптасты. Солай келер ұрпақ та осылай қалыптасу керек. Қабат-қабат бұл төнсе де басыңа, қабағыңды шытпа жігіт жасыма, біз шегінсек, біз жеңілсек біздерді байқап тұрып не істемекші жас ұлан. От ішінде, өрт ішінде, күйгенде басынды еме, тізе бүкпе, еменбе. Ер еңкейсе еңкейді жалғызақ, туған жердің топырағын сүйгенде. Әдеби порталдың жаңа нұсқасын тұсаукесер құтты болсын. Осы жаңа қадам елге әдебиетті жаңаша тұрғыда жаңа серпін береді деп сенемін. Жалпы ақпараттың сауаттары шынайы жеткізілу журналистке байланысты. Ал сол журналистің мәртебесін айқында біліктілігін көтеріп, құқығын қорғайтын қоғамдық бірлестік қажеті. Ақпарат майданда журналистиканың отымен кіріп күлімен шығатын 10 журналист бірлестік құрып, бүгін Астанада қазақ тілді кәсіби журналистер үкіметтік емес ұйымның тұсаукесерін өткізді. 80-ге жуық журналисті мүшелікке қабылдап, ресми түрде куәліктерін табыс етті.
Басты мақсат – қазақ журналистерінің басын қосып, білімін жетілдіретін, кәсіби шеберліктерін көтеретін алаңға айналу, жеке компанияларының басшылары мен мемлекеттік мекеме өкілдерін шақырып, журналистерге әр саланың қыр-сырын түсіндіру. Ақпарат тарату деңгейі көңіл көншітпейді. Біз осы мәселеге назар аударғымыз келеді. Мемлекеттік органдар, жалпы бизнес болсын, барлығы қазақ тіліне деген көзқарасын түзеу керек. Талап еткіміз келеді. Азаматтық қоғам деңгейіне көтерілгіміз келеді. Әріптестерге сәттілік тілейміз. Ең жас жазушы Қызылордада тұрады. Небәрі 10 жастағы Алтынай Берік 40 ертегінің авторы. Ол қиялға жайыпқа толы әңгімелерді 7 жасынан бастап жазған екен. Қиялға ерік беріп, оның қиюын келістіріп, қиыстыру әрине оңай емес. Бірақ жаста болса, сондай күрделі жанрда жаны сүйетін, қолына қалам ұстамаса жаны жай таппайтын Алтынайдан жақындары үлкен үміт күтеді. Көз алдында көк шөпте жайылып жүрген бір түйені кезіктіреді. Қойшы қуанып кетеді. Бұл түйе туралы ертегі Алтынайдың төл туындысы. Оның ұшқыр қиялынан туған дүниенің алғашқы тыңдаушысы бауырлары. Жазған алдымен кішкентай іні сіңілеріне оқып береді. Отбасындағы бұл балалардың барлығы бесікте жатып әжесінің әлдейі мен ертегісін құлаққа құйды. Бойға саналы тәрбие сіңірді. Алтынай алғаш рет 7 жасында шағын әңгіме құрастырды. Алдымен сурет салады, соның негізінде оқиға желісі өрбиді. Және оның негізгі тақырыбы жануарлар. Ақ көжек, түйе, қызыл қораз, тауық пен күшік деп кете береді. Балдырған, Мөлдірбұлақ, Ертегілер елінде деген журналдардың бас редакторлары Алтынайдың жіберген ертегілерінен ешқандай өзгеріссіз басып шығарып отыр. Өйткені бала өте сауатты деп. Балапан телеарнасының 5 жылдық тойында ұйымдастырылған жаңағы ертегілер сайысына қатысып, Алтынайдың ұқпасқа айтқан сөз жетім деген ертегісі осы менің ғажайып ертегім деген кітапқа енді. Әженің тәлімдік өнегесі дарынмен ұштасып, Алтынайды өзгелерден ерек етті. Зерек қыздың 40 ертегісі бар. Жас жазушымен кездескісі келетіндер көп. Сондықтан оның бос уақыты жоқ. Кезекті кездесу кітапханада өтті. Алтынай марапатқа ие болды. Мен әуелі өз ана тілімді жақсы, таза сөйлеп, балаларға ертегілер, әңгімелер, өлеңдер жазып, өз топтарымды шығарсам деймін. Бүгінде еуропалық балалар дәрігерлері ертегі терапияның бала денсаулығына тигізер орасан пайдасы туралы көп айтады. Бірақ бұл біз үшін таңсық емес. Құндақта жатып бесік жырын тыңдаған, онан кейін ауыз әдебиетімен сусындаған біздің балалар енді міне ертегіні де өзі жазады. Демек еліміздің болашағы Алтынай секілді ұл қыздарымыз қазақтың бай фольклорын жаңғырта бермек. Қызылордадан Ақерке Берікбекқызы, Нұрбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Ал елордалық студенттер ұшақ апатының алдын алатын құрылғы ойлап тапқан. Жас инноваторлар бұл құрылғының пайдасы орасан дейді. Бұдан басқа ғимараттарды бақылайтын күзетші роботтарда күнделікті қолданысқа ену ықтимал. Инновацияның игілігі мол, тіпті мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған ақылды арба жасалып та жатыр. Әбілқайыр Иманберді ұшақты бақылауға болатын құрылғы ойлап тапты. Ол ең алдымен әуе апатын алдын алуға сеп болады. Мәселен, ұшақ құлап бара жатқан жағдайда акселерометр мен гироскоп екі қанатының жұмысын ретке келтіреді. Оған қуаты толық жетеді дейді жас ғалым. Ұшақтың қанаттарын қозғалысын программа арқылы басқаруға болады. Мұнда, яғни біз кез келген ауытқу болған кезде ұшақтың біз элерондар арқылы оның стабилизация жүретінін байқаймыз. Сөйтіп бұл дегеніміз біздің ұшақтың толығымен автономды түрде жұмыс істеуге мүмкіндік береді. Ал сенсорлы пернетақта студент Бағжан Алтайдың еңбегі. Ол бір жыл бойы осы жұмыспен айналысқан. Бұл бірінші кезекте қолданыстағы клавиатураға жүгінбей бір ғана саусақпен барлық бағдарламаны реттеуге, уақытты үнемдеуге мүмкіндік береді. Оны мен басқан кезде сигналдарды көре аламыз. Енгізілген ақпараттар микроконтроллер блок көмегімен Bluetooth модуль арқылы біз экранға, яғни смартфонның экранына, компьютердің экранына және де планшеттің экранына әріптерді жібере аламыз. Қазіргі таңда елордалық студенттер 100-ден астам IT саласындағы ғылыми жобалармен айналысуда. Творческая работа. Чем занимаются мои выпускники? Кез келген өнертапқыш үшін өндірген дүниесін патенттеу маңызды, яғни ағымдағы жылы 10 бакалавр авторлық құқықты дәлелдейтін құжат алатын болады. Елбасының жолдауында 5 аспект аталып өтті. Алғашқысы робототехника, автоматизация мен жасанды интеллекті дамыту. Біз осы бағытта жұмыс істеп жатырмыз. Студенттерге өз жұмыстарын әрі қарай жалғастыру үшін қаржы тапшылығы қолбайлау болып отыр. Алайда IT индустрияға бет бұрған елімізде бұл мәселе де шешіледі деген сенімде. Ал ендігі меже жас өнертапқыштар 3D принтерлер арқылы түрлі модельдерді баспаға шығаруда жоспарлап отыр. Индира Бегайдар, Майра Айтбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы.
Алматыда өткен универсиада ойындарынан кейін қысқы спорт түрлеріне қызығушылықтың қатары қалыңдады. Көк мұзда қызығушылардың қатары көбейген. Қызығушыларда коньки, қарда шаңғы тебуге құмартқан жастар аз емес. Бүгін алып шаһардың белсенді өрендері медеу мұз айдында салауатты өмір салтын насихаттап, Юнистар 2017 атты ауқымды шара ұйымдастырды. Бастамашыл ұлғыздардың акциясын Нұрлан Асқарұлы да көріп келді. Алып Алатаудың баурайында спорттың кез келген түрімен айналсан деген адамға барлық жағдай жасалған. Өйткені мұнда жаңадан салынған Алматы және халық арена сияқты спорт сарайларын қоспағанда көп жылдық тарихы бар кешен көп. Мәселен, Шымбұлақ тау шаңғы кешені мен Медеу мұз айдынын алыңыз. Енді міне универсиададан кейін әсіресе Медеуге келушілердің қатары артты. Солардың бірі Мержан Ерболатұлы. Ол мегаполисте өткен дүбірлі дода кезінде бірнеше жарысқа жанкүйер болып тамашалаған. Ал бүгін конькиін алып көк мұзға сырғанауға келіпті. Қысқы универсиада аяқталғаннан кейін медеу мұз айдынына келіп осылай конькимен сырғанауды жөн көрдім. Сондықтан да бүкіл Алматы қаласының жастарына осылай уақыттарын тиімді өткізуге, спортпен айналысуға шақырамын. Жалпы универсиада кезінде алматылық 3000 ерікті белсенділік танытып 30 бағытта сапалы қызмет көрсетті. Олардың еселі еңбегі еленіп аталған шараға арнайы шақырылды. Алматы қаласының белсенді жастарының басын қосып, осындай коньки тебу ұйымдастырып жатырмыз. Яғни бұның басты мақсаты жастарды спортқа баулу, Алматы қаласындағы қысқы спорт түрлерін дамыту. Алдағы уақытта да мұндай спорттық шараларды жиі өткізіп, оған елдің әр қиырындағы студенттерді де шақыру жоспарда бар. Себебі салауатты өмір салтын ұстанған ұлттың ғана болашағы кемелдейді ұйымдастырушылар. Нұрлан Асқарұлы, Мұратбек Алмасхан, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Енді спорт тақырыбын Рустам Байдәулет жалғастырсын. Кешір, кәсіпқой боксшы жерлесіміз Жанат Жақиянов шаршалаңдағы кезекті жеңісіне қол жеткізіп, жеңіл салмақтағы жаңа чемпион атанды. Ақштың Таледа қаласында өткен бокс кешінде отандасымыз америкалық Роуши Уорренмен кездескен. 12 раундқа созылған жекпе-жекті Жанат сәтсіз бастап, 2 нокдаун алды. Алайда қалған уақытта толық басымдық көрсетіп, төрешілердің шешімімен жеңіске жетті. Осылайша 33 жастағы қазақстандық былғары қолғап шебері жеңіл салмақтағы WBA, Super және IBO нұсқалары бойынша әлем чемпионы атанды. Айта кетейін, Жанат Жақиянов кәсіпқой 27 кездесу өткізіп, 26-сында жеңіске жеткен. Тек біреуінде ғана қарсыласына жол берді. Футболдан Италия чемпионатының А сериясындағы 24-ші турдың алғашқы ойындары өтті. Ең тартысты ойын Наполи мен Дженау арасында өтіп, кездесуде 2-0 есебі тіркелді. Бірінші голды алаңгерлері 50-ші минутта соғып, алға шықты. Голдың авторы поляк Петр Зелинский. Ал ойындағы соңғы голды Эммануэле Джаккерини өз есебіне жазды. Осылайша Наполи жеңіске жетіп, 13 ойынға созылған жеңіліссіз сериясын жалғастырып келеді. Айта кетейін, осы маусымда 51 ұпай жинаған Наполи турнир кестесінде топ бастап тұрған Ювентустан 5 ұпай қалып келеді. Ал Франция чемпионатының 25-ші турында Бордо ұжымы өз алаңында PSG футболшыларын қабылдады. Матмют Атлантик стадионында өткен бәсекеде қонақтар командасы 3-0 есебімен жеңіске жетті. Ойындағы алғашқы голды PSG сапындағы Кавани 6-шы минутта соқса, Ди Мария 40-шы минутта есепті еселей түсті. Ал 47-ші минутта Кавани дубль авторы атанып, кездесудегі соңғы голды соқты. Ойын қорытындысы бойынша ұпай жинаған PSG командасы топ бастап тұрған Монако құрамасынан теңесіп үлгерді. Спорт жаңалықтарының бүгінгі рет осындай, сау болыңыздар. Сонымен студия қонағы орталық коммуникациялары қызметінің директоры Евгений Кочетов. Қош келдіңіз студиямызға. 2012 жылы құрылған президент жанындағы орталық коммуникациялар қызметі былтырдан бастап үкіметтің қарамағына өткен болатын. Өзгерістер бар ма, жылды жалпы қалай қорытындыладыңыздар? Рахмет. Ақпарат және коммуникациялар министрлігінің құрылғаннан кейін орталық коммуникациялар қызметінің 2016 жылғы 1 маусымнан бастап сол министрліктің қарамағына өткен болатын. Өткен жылды қорытындылай кетсек, бірқатар жұмыстар атқарылды. 2016 жылы жалпы 434 брифинг өткізілді. Сонымен қатар өткен жылдан бастап баспасөз шаралары жаңа форматта өте бастады. Мысалы, 3 дәріс, 4 дөңгелек үстел және министрлермен 3 ашық кездесу өтті. Бұл бағыттағы жалғастыратын боламыз. Яғни брифингілердің саны артады және сапасы мен креативтілігі қатан бақыланады. Негізі біз мемлекеттік органдардың қызметін түсіндіру міндетіне қайта оралдық. Сүдіктік, ақпарат және коммуникациялар министрі Дәурен Абаев сізге бірнеше мақсат міндеттер жүктеген болатын. Осы бақытта қандай жаңашылықтар енгіздіңіздер, қандай жаңа формат ойлап таптыңыздар? Мысалы, брифингтерді әлеуметтік желі арқылы тарату қолға алынған.
Біріншіден орталық коммуникациялар алаңы тек үріншікті брифингілердің ғана өткізбейді. Айталық, бұл TEDx-тің қазақстандық нұсқасы ретінде түсіндіру форматы. Осы форматты мемлекеттік органдар және ұлттық компаниялар басшыларының көпшілік алдындағы дәрістерін жүргізеді. Екіншіден, бізде мемлекеттік органдардың және сарапшылары басқада маңызды мәселелердің талқылайтын Шынтөбе пікірталас клубы бар. Осыған дейін осы алында экспо, дактилоскопия және туризмді дамыту мәселелерін қарастырған болатынбыз. Келешекте одан әрі дамиды. Түсінікті. Жалпы бұл орталық жұмысын бастаған уақытта, ашылған уақытта өте белсенді жұмыс істеді. Келетін спикерлер өте салмақты болатын, министрлер, холдинг басшылары, әкімдер. Қазір сарапшылар кішкене ұсақталып кеткен сияқты. Себебі неде? Қазіргі таңда үкіметте өз алаңы пайда болды. Үкіметте өз алаңы пайда болды, яғни. Өз алаңы пайда болды. Менің ойымша бұл үлкен жетістік, себебі журналистер мен мемлекеттік органдар басшыларының кездесетін жаңа орындар ашылды. Бірақ әр алаңның кез келген мәселені шешетін институты болу керек. Осы жылы біз өзімізге анықтап белгіледік. Айта кетейін, біздің брифингіге министрлерде, әкімдерде, ұлттық компания басшылары да қатыстын болады. Түсіндік. Рахмет. Бұрын әріптестеріміздің тарапынан осы орталық коммуникациялар қызметінде сұрақтарды өздері дайындап, сен нақты сұрақты қоясың, сен мына мәселені айтасың деген сияқты. Ұсыныстар, өтініштер, тапсырмалар болады деп сын айтылатын. Енді сіздің келгеніңізге 3 айдай уақыт болған екен. Қазір солай ма? Жалпы неге өткір сауалдар қазір жоқ? Бұл журналистердің кәсіби қызметіне кішкене қиянат келтірмей ме? Орталық коммуникациялық қызметінің жұмыс істеу принципі бар. Бұл ашықтық, есеп берушілік және адалдық. Біз осы принциптерден тайынбаймыз. Осыған байланысты біздің алаңда әр журналист бұл теманызды қызықтыратын сұраққа қоя алатынан сіздерге сенемін, айта аламын. Бағанағы сұрақты қайтадан бір нақтылап өтсем, облыс әкімдеріне қатысты. Облыс әкімдері бұрын жиі келетін. Айттым ғой бағана, сарапшылар салмақты деп. Соның ішінде облыс әкімдері неге қазір сиреп кетті қатар? Аймақтық коммуникациялар қызметіні құрған кезде қуатты өнер, қуатты Қазақстан үрініне сүйенген болатын біз. Аймақтарсыз толық көріністе елестету кейін. Аймақтық коммуникациялар қызметі аймақтарды осы ақпарат алаңы белсенде қатысуға және күн тәртібін қалыптастыруға мүмкіндік береді. Сонымен қатар сұхбатқа ашық болу керек. Алдын ала айта кетейін, биылдан бастап аймақтардағы брифингілерді республикалық арналардан тікелей эфирде көруге болады. Аймақтардағын тікелей эфирден көруге болады. Бәрекелді, өте жақсы. Көп рахмет сұхбатыңызға. Біраз көкейде жүрген сауалдарға журналистер де, көрермендер де жауап алған сияқты. Сонымен бүгін біздің студиямызда қонақта болған орталық коммуникациялары қызметі директоры Евгений Кочетов мырза. Ал бүгінгі айтарымыз осы. Жақсылықта жолығайық.